Дінбасы Әл-Фараби кітапхана қабырғасындағы келелі істермен де танысты. Мәртебелі мейманның маңызды сапары кейбір жағдайларда қазақтың ежелгі салт дәстүрі мен ғұрыптарын харам санап бұрмалап жүргендерді алдын алу. Жиын барысында тараптар өңірдегі діни ахуал, теріс ағымдар мен жұмыс, той өткізу, ажырасу мәселелері төңірегінде ой қозғап ортаға салды. Діннің елдегі тұрақтылықты сақтауда орны ерекше. Бұл орайда бірлестік тарапынан атқарылып жатқан бастама ел тыныштығы бірлігі үшін жасалуда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының алдында қарыштап дамыған қоғамда адам санасын улайтын шабуылдардың алдын алу мәселесі тұр. Тіптен бір сағаттан артық уақыт бізге жетпей қалды. Өйткені ақсақалдарымыз ұзақ өмір сүрген, көп елге үлкен қызметтерде болған, қазіргі кездегі елдің жағдайын біз сөз еттік. Алла қаласа сол ақсақалдарымызбен бірге осы елдің бірлігіне, ынтымағына, жастарымыздың отан сүйгіш болып, иманды, ибалы болып өсуіне Алла қаласа алдағы уақытта бірге жұмыс жасайтын болдық. Әрине біз бұл сапарымызда жастармен де кездесеміз. Сондай-ақ түзеу мекемелеріне барып, діни жағдайда сотталған азаматтармен кездесіп, оларға да Алла қаласа насихатымызды айтатын боламыз. Және сонымен қатар ертең біз Алла қаласа Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың атында өткізетін үлкен халықаралық конференцияға қатысатын боламыз. Ол конференцияда шетелдік біраз дін ғалымдары қатысып баяндама жасайтын болады. Өзіміздің еліміздің ғалымдары Алла қаласа баяндама жасайтын болады. Жиын барысында той өткізу мәселесі талқыланды. Тойдағы анайы әрекеттер, шеттен шығу мәселелерін той ұйымдастырушы тамадаларға тойды мәдениетті түрде өткізуге үндеу жасады. Сонымен қатар екі жақты жүздесуде қалада салынып жатқан жаңа мешіттер мен медреселердің қазіргі ахуалы сөз болды. Ол мәселе мынау Ханафи мазхабынан басқа мазхабтың басқа бір діни ағымдағылардың жасыз айтып кеттіңіз, соны тоқтатудың жолын қарастырып жатырмыз. Оны енді жасыратын жоқ, осы кейін кездерде сіздерден сондай бір тұжырым болған болу керек. Жұма намазға қатысып тұрамыз ғой, соның алдында намазға тұратын кезде былай қатарды реттеңдер, нені реттеңдер деген кезде біз осы Ханафи мазхабы бойынша кіндіктен төмен қолды ұстап, мынау аяқтың арасын 4 сантиметр етіп тұрайық деп мына имамдар айтып тұрады. Содан бері қарай мен байқап жүремін, мен бұрын жаңағы аяқты алты айтып, сақалын неғып тұратындардың барлығы кең балақтар біртіндеп төмендеп келе жатыр. Ал енді соған біз бәрібір ойымызда бір мәселе тұр, осы ақсақалдар кеше ақылдасқан кезде. Мысалы кеше жасыратын жоқ, ауруын жасырған ажалға тап болады деген қазақпыз ғой, бостан бос айтқан жоқ. Кеше қаңтар оқиғасында соның көп үлесі болды, сол басқа ағымда жүрген дін басшыларының, соның басында жүрген азаматтардың үлесі болды. Қазір солар енді жауапқа тартылып жатыр ғой, айтсақ та айтпасақ та түсінікті енді ол мәселе. Сондықтан біз ұсынысымыз бар, осы парламентке шығып қоғамдық кеңестер арқылы болсақ та хат жазып сол бір заң қабылдасақ. Заңда Өзбекстанда тиіп тастады ғой, басқа ағымда заңдардың бәрі болмайды деп. Заңға бір ауыз кіргізді болды, сосын біз енді мынау өкілдер бар, полиция бар дегенде соларға айтып, прокуратура бар, тоқтатып тұруға күш алар еді да. Қоғам қайраткері Шалатай Мырзахметов басқа діни ағымдағы өкілдерді алып тастап, заң жүйесіне өзгеріс жасауды өтінді. Осы сапарда Наурызбай Қажы Тағанов жергілікті иман жастары азулы асабалармен жиын өткізеді. Сондай ақ бас мүфти, бас имамдар мен қаладағы діни ахуалды талқылап бірқатар тапсырмалар берді. Ал бүгін діни басқарма төрағасының Шымкенттегі жұмыс сапары жалғасады. Назгүл Батырхан, Райымбек Әмзе, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.